Шұжықпен темекі ұрлап дүкен иесін шығынға батырды. Шымкенттегі Күншығыс шағын ауданындағы дүкенге белгісіз біреулер кіріп, шұжықпен қорап-қорап шылымды қолды қылған. Оқиға таңғы уақытта орын алыпты. Жәбірленуші дереу полицияға хабар береді. Оқиға орнына осы ауданның жедел тергеу тобы мен жол патрульдік полициясы полкының инспекторлары шақырылды. Дүкен иесі шығын көлемі 500,000 асып кетеді деп отыр. Оқиға басына келген криминалист күдіктінің саусақ іздерін алып, дәлел іздейді. Айта кету керек, осы дүкеннің тұсында жедел басқару орталығына қарасты бейне камера орнатылған. Күдіктілер камераға түсіп қалған болса, ізіне түсу оңайға соқпақ. Қазір ұрлық фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеп, тексеру амалдары жүргізіліп жатыр. Көлік жуу бекеттерінен көлік ұрлау жиілеп барады. Бұл жолы X5 маркалы BMW автокөлігінің иесі темір тұлпарынан айырылып қалды. Бекеттің жұмысшысы өзгенің мүлкін заңсыз иеленбек болады. 102 пультіне көліктің заңсыз мініп кеткені турасында хабар түседі. Дереу жеке құрамға көлікті ұстау шарасы бойынша бұйрық беріледі. Экипаж қызметкерлері ізін суытпақ болған жүргізушіні бірден тапты. Бүгін 22.02.2019 жылы қызметке түстік. Қызмет барысында осы сырлай кезекші бөлімінен шақырды түсті, яғни BMW автокөлігі угон деп қабылдап алды. Тексеру барысында мына Рысқұлов Қонаев кеңсесінде автокөлікті байқап, тексеру барысында жылдам әрекеттер жасап, автокөліктің артынан ілесіп қуып отырып ұстадық. Тұрар Рысқұлов көшесінде ұрланған көлік жол апатына түседі. Ұсталған жігіт қателігін мойындайды. Спиртное употребление? Употреблял. Что именно? Пиво. Откуда вы угнали машину? С реки. А в каких целях? Просто прокатнуться. Сөзіне сенсек, жасы 30-да, қала тұрғыны. Көліктен түсе салып, қашқанымен жолы болмады. Жергілікті тұрғын ұстап алып, тәртіп сақшыларының қолына тапсырды. Таңертең жұмысқа шығып кетіп баратқан. Таңертең алдымнан бір жігіт жүгіріп шықты, артынан полицейский мырза ұста деп айқалады. Сол мезетте ұстап үлгердім. Полицияға тапсырдым жігітті. Айта кетейік, бір аптаның ішінде 2 бірдей темір тұлпар көлік жуу бекетінен ұрланған. Тәртіп сақшылары қызмет көрсететін орындарға өз мүлкін сеніп тапсырмауға кеңес береді. Жібек жолы көшесінде Nissan мен Opel автокөлігі соқтығысып қалады. Бұл көліктің жүргізушілері жолға таласқан көрінеді. Көліктерге аз ғана материалдық шығын келтірілген, бірақ жүргізушілер келтірілген шығын аз болса да, оқиға басына жол апатына шығу тобын шақыртты. Мен байқамай қалдым, бұл да байқамай қалдым, екіміз байқамай қалдым. Мен бұған айтамын да, екіміз айтсақ кете білейік болды. Сен түс, мен түс болды. Оған кірісіп. Жол апатының қалай болғандығын тәртіп сақшылары анықтайтын болады. Кінәлі жүргізушінің сақтандыру компаниясы екінші тарапқа шығынды толық өтеп беруі тиіс.